Амансыздар ма, қымбатты көрермендер, ұлттық арнаның тікелей эфирінде саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Ата-аналардан да көптеген хат-хабарлар түсіп жатыр, балаларымыз жиі ауырып жатыр. Балаларда қазір кездесіп жатқан тұмау, жирви, ковид, оның ішінде омикронның белгілері бір-біріне ұқсас. Қалай ажыратамыз, неге мән беруіміз керек? Студияға келген мамандардан бүгін сұрап білетін боламыз. Студияда қонақта педиатр, фармаколог Дидар Құрасбекқызы және балалар инфекционист дәрігері Назгүл Дүйсенғазықызы. Алдымен аңдатпа. Вирус деген не? Балалардағы вирустық аурулар мен омикронның алғашқы белгілері қандай? Дене қызуы көтерілсе, қай кезде басамыз? Pfizer вакцинасы кімдерге салынады? Жөтел мен аллергиялық жөтелдің айырмашылығы неде? Жөтелген балаға не істеуге болмайды? Пайдалы кеңестер мен дәрігерлер кеңесін бүгін ұсынамыз. Құрметті көрермендер, хабарымызды еліміздегі эпидахуалға қатысты мәліметтермен бастайық. Кейінгі тәулікте коронавирус жұқтырған науқастардың саны 13874 адамға жетті. Бұл пандемия басталғаннан бергі тіркелген рекордтық көрсеткіш, яғни күн сайын науқастардың саны өсіп, бүгін біз рекордтық көрсеткішке жеттік. Демек, сақтық шараларын ұмытпауымыз керек, ал коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны еліміз бойынша 1 085 004 адамға жеткен екен. Енді қазір ковидтің белгілерін, тұмаудың белгілерін бойыңыздан байқасаңыз, қайда, қалай хабарласамыз деген сұрақтар болса, біз қазір барлық қалалар мен өңірлердегі медициналық ұйымдардың байланыс орталықтарының номерін сіздерге көрсетеміз. Және бағдарлама барысында да титр арқылы бұл номерлер көрсетілетін болады. Сондай-ақ вакцинаға байланысты кол орталықтың да номерлерін бағдарлама бойы сіздерге көрсетеміз. Сіз қай аймақта тұрасыз, өзіңіздің аймағыңызға, қалаңызға қатысты телефон номерлерін, қол орталықтарының номерін жазып алсаңыз болады. Ал енді біз балаларда кездесетін жирви, тұмау, омикронның белгілеріне тоқтамақшымыз. Ең алдымен бағдарламамызды бастамас бұрын вирус деген не деген сұраққа жауап іздеп көрдік. Бейне материалға назар салыңыздар. Вирус сөзі латынша «у» деген ұғымды білдіреді. Олардың 200-ден аса түрі белгілі. Адамзат тарихында жүздеген, тіпті миллиондаған адам қайтыс болған эпидемиялық, пандемиялық жағдайлар вирустардың әсерінен болған. Олар микроорганизмдердің басқа түрлеріне қарағанда тіршілік ортасына бейімділігімен және тез жұғатынымен ерекшеленеді. Мысалы, коронавирус сияқты респираторлық вирустар адам ағзасына айналадағы адамдар жөтелгенде, түшкіргенде жұғады. Оларды жұқтырған кезде дәрігердің тағайындауынсыз антибиотикпен емдеуге болмайды. Себебі? Бала жазылмайды, ешқандай әсер болмайды, және балада резистентность көбейеді. Мысалы, келесі рет бала бактериалды инфекциямен ауырса, осы антибактериалдық препарат балаға ешқандай әсер етпейді. Вирус ең алдымен тыныс алу жүйесі арқылы ішке енетіндіктен мұрынды шаю аурудан қорғанудың басты амалы саналады. Өйткені мұрын қуысында көптеген шырышты қабат бөліктері орналасқан. Онда микроағзалар, вирустар жинақталады. Бір кесе суға біраз қасық тұз салып әбден ерітіңіз. Ардынша осы сумен мұрыныңызды шайыңыз. Су қайнаған әрі фильтрленген болуы тиіс. Тұзды су мұрынның шырышты қабығының қабынуын емдейді. Тыныс жолдарындағы бактерияны өлтіріп, инфекциямен күреседі. Сонымен қатар, мұрыннан аққан суды тоқтатады. Вирусқа қарсы адамзат ойлап тапқан басты қару екпе. Екпенің арқасында адамға ең жиі жұғатын қызылша, жирви, енді міне коронавирустың да таралуының алдын алуға мүмкіндік беріп отыр. Біз тікелей эфирдеміз, хабарласып сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Назгүл Дүйсенғазықызы, вирустың не екеніне қысқаша тоқталып, мәліметтерге қанықтық. Енді вирус балаларға қалай жұғады және оның алғашқы белгілері қандай? Қазіргі кезде жирви, яғни оның ішінде коронавирусты инфекция балалардың арасында кең түрде тарауда. Жұғу жолдары әртүрлі болып келеді, яғни оның ең жиі кез таралатын түрі ауалы тамшылы жолмен, яғни түшкірген кезде, сөйлеген кезде таралуы мүмкін, және де контактілі жолмен, белгілі бір қарым-қатынас арқылы, ол таған болуы мүмкін, ыдыс-аяқ болуы мүмкін, жеке өзінің қолданылатын заттары да болуы мүмкін. Және де осы коронавирус инфекция, яғни оның ішінде омикрон штамы, және де қарапайым гриппен, яғни салыстыратын болсақ, бұнда екеуінде де интоксикациялық синдром болуы мүмкін, бірақ та неде омикронда не түрде интоксикациялық синдром әлсіз болып келуі мүмкін. Және де екеуіне де тән, яғни катаральды белгілер, ол мұрынның бітелуі, мұрыннан су ағу, тыныс алудың бұзылуы,
тамақтың жабырлауы, жөтелу көбінесе осы омикрон штамына тән, ол яғни құрғақ жөтел болып келеді. Түсінікті. Балаларда. Дидар Құрасбекқызы, вирусты аурулар кезінде балалар ең қысқа дегенде неше күнде бірінен бірі жұғу мүмкін? Инкубациялық кезеңі ол 28 күнге дейін, балаларда жалпы вирустық аурулар. Бірақ қазіргі омикрон штамы ол басқа штамдарға қарағанда 7-10 есе ол жұғу қаупы өте жоғары болып келіп отырады. Онымен тек қана балаларда емес, сонымен қатар ересектерде ауырады. Өте жұғу қаупы жоғары болғандықтан қауіпсіздік шараларын, алдын алу шараларын ұстанған жөн. Ал вирустық аурулар кезінде? Вирустық аурулар ол, яғни ауа тамшылық жолмен жұғатын болғандықтан, әрбір үйге келген қонақтар, немесе түшкірген кезде, сөйлеген кезде, жақын қарым-қатынас арасында растай қарақашықтық қысқа болған кезде, ол ауа тамшылық арқылы балаларға тез жұғуы болып табылады. Сондықтан да алдын алу шараларын сақтанған өте жөн. Яғни қолды жиірек жуу, одан кейін бетпердені тағу, егер де көп адамдар жиналған орталыққа бара берудің қажеті жоқ балалармен бірге. Сондықтан да үйде, егер ата-аналы балалар болатын болса, онда үйде отырған дұрыс. Қазір көптеген ата-аналар балаларды далаға шығармайды. Ауырып қалады, вирус шықтырып қалады деп, қалады, не істеуіміз керек, далаға шығаруымыз керек па? Негізінде, егер де бала ауырған болса, от балаларды насморк деп отаймыз, насморк болмаса да, оны далаға шығармау керек емес, баланы далаға шығару керек. Одан кейін көп ата-аналар есік терезелер жауып тастайды, үйді ылғалдандырмайды. Егер де балада қандай да бір насморк, мұрынның бітелуі болса, оны қайта керісінше ауаны ылғалдандыру керек, терезелерді ашып, үйді ауаны инсоляция дейміз ғой, ауаны тазартып, асфишет етіп отыру керек. Одан кейін балалармен далаға серуендеп шығару ол міндетті түрде болып табылады. Ол баланың денсаулығының жақсаруына да әсерін тигізіп отырады. Иммунитетін көтереді ме? Иә, иммундық жүйесіне әсерін тигізіп отырады, септігін тигізеді. Сондықтан да баланы үйде қымтап ұстап отырудың қажеті жоқ. Оны таза ауаға шығарған өте дұрыс болып табылады. Иә, бізде ата-аналар көп хабарласып жатыр. WhatsApp желісіне, телефон номеріне хабарласып, баламның мұрны бітеліп тұр дейді, толық анық-қанығын өзіне сұрап білейікші. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз сізді? Аты жөніңіз қайдан хабарласып тұрсыз? Алло, сіз тікелей эфирдесіз? Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Жақсы, өзіңіз, иә? Жақсы. Мен Қарағанды облысынан хабарласып тұрмын, есімім Фируза. Сіздерге хабарласқан себебі, мына баланың күнде таңертең тұрған кезде мұрны бітеле береді. Сосын қатты жылайды. Сосын мен ингаляция жасағаным дұрыс па, бұрыс па? Сосын кеше түнде температура болды, бірақ қанша екен өлшеген жоқпын. Шығады, түседі. Сосын қатты терлей береді. Біз енді жақында 3 айдан енді ғана астық. Соған қалай маған не істеу керек, соны отыда түсіндіріп берсеңіздер екен. Рахмет. Аха, дене қызуының көтерілген, сіз жалпы баланың сыртынан, денесінен ұстап білдіңіз, өлшеген жоқсыз, иә? Иә, иә. Мен оны былай сүйіп көретін дейді ғой маңдайына, солай істесем, қызып тұрады да, содан кейін өзім парацетамол іштім, балаға беруге қорықтым. Мен бірінші балам ғой, әлі ондайды білмеймін көбінесе. Түсінікті, Фируза тоқтаңыз, қазір дәрігердің кеңесіне құлақ түріңіз. Фируза сияқты бірінші рет ана болып жатқан қыздар, келіншектер бар. Баланың температурасын маңдайынан сүйу, қолмен ұстау арқылы анықтай аламыз ба? Ол дәл бізге, біз ойлағандай көрсеткішті көрсете ме? Фируза, саламатсыз ба? Ол бірақ тер арқылы, яғни баланың қызбалығын анықтауға болады, бірақ ол бізге толық нақты цифрларды көрсетпейді. Сондықтан да градусникпен есептеген дұрыс болып табылады. Фируза, баланыңыздың жасы нешеде? 3 айлық дейді. 3 айлық, 3 айлық дедіңіз. Егер де балада дене қызуы көтерілген болатын болса, сіз 3 айлық, ол бала емшектегі бала. Сондықтан да сіз оны баланы жиірек емізу қажет болып табылады. Одан кейін, егер де мұрны қатты бітеліп жатса, мұрнында сопляциоз болады, сонымен тазаласаңыз болады. Ауаны ылғалдандыру керек, бірақ мұрындағы насморк, мұрның бітелуі ол ингаляция жасауға көрсеткіш емес болып табылады. Сондықтан да жасаудың қажеті жоқ. Иә, ингаляция жасамаймыз Фируза 3 айлық балаға, тек мұрын бітелген көрсеткішке орай. Тағы да қандай көрсеткіштерге ингаляция жасауға болмайды, бағдарламаның барысында толықтай айтатын боламыз. Сондықтан да теледәрігерді соңына дейін көріңіздер. Әсіресе Фируза секілді енді ана болып жатқан, әлі де көп
нәрселерді білмейтін, бірақ дегенмен де тәжірибелі аналардың өзі де бізде көп нәрсені білмей жатамыз. Оның үстіне вирустарда, ауруларда жаңарып, жаңа штамдарды келіп жатыр. Қазір енді омикрон балаларда қандай белгілермен айқындалады? Біз неге мән беруіміз керек ата-аналар? Бейне экранға назар салайық. Еліміздің денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша жылдың басынан бері коронавирус инфекциясына шалдыққан балалар саны 82817-ге жетсе, жұқпалы респираторлық вирустық инфекциямен 3792 бала тіркелген. Осыған байланысты Нұрсұлтан қаласының нөмірі 3-ші балалар ауруханасындағы инфекционист дәрігеріміз ата-аналардан бұл жағдайға бейжай қарамауын сұрайды. Омикрон штаммы биылғы жылы тез өршуіне байланысты балаларда да көптеп кездесуде. Ол вирустық ауру болып табылады. Оның емделу жөнінде тек қана дәрігермен кеңескендеріңіз жөн. Кез келген вирусты ауруларда негізінен антибиотик тағайындалмайды. Өз бетімізше тағайындап, оны қабылдауымызға рұқсат етілмейді. Індеттен аман болуыңыз үшін сақтық шараларын тағы да еске саламыз. Мына ОРВИдің, ЖРВИдің, немесе ковидтің асқынып тұруларына байланысты сақтық шараларын сақтаған дұрыс. Ол бірінші бізді қорғайтын маска, бетперде. Бетпердені дұрыс аузымызды, мұрнымызды жауып, дұрыс тағуымыз керек. Және бетпердені негізі ауырған адамдар 2 сағат пен 4 сағаттың аралығында ауыстырып тұрғаны дұрыс. Ең керегі адам организмі сусыздан кетпеу керек. Біздің адам организмі 70-80% судан бұтырады. Сол сусыздық болмау үшін организмде көп мөлшері су ішкен дұрыс. Оның бізге қалай әсер етеді? Біз су ішеміз, су көп ішкен уақытта кіші дәретіміз жиілейді және тершеңдік болады. Тері арқылы вирустардың және кіші дәрет арқылы вирустардың шығып кетуіне бізге көмектеседі. Сондықтан көп мөлшері су ішкен дұрыс болады. Және қоғамдық көп адам жиналатын жерге балалар, жасөспірімдер және адамдардың көп бармағаны дұрыс. Омикронның ковидтің белгілеріне қатысты бейнематериалда жаңа су беру керек деп айтып жатыр. Су вирусты өлтіреді, денеден ағзадан шығарады, тер арқылы, зәр арқылы. Су ішпейтін балаларға не істейміз? Балалар, егер де бала емшек жасындағы бала болатын болса, оны анасы жиірек емізу қажет болып табылады. Егер де бала су ішетін болса, онда суды қасықтап немесе шприцпен балаға суды беру керек. Егер де баланың дене температурасы жоғары болатын болса, 37-ден ары қарай жоғарылаған болатын болса, оның интоксикациялық синдромды біз басуымыз керек, сондықтан да балаға суды береміз. Егер бала ішпей жатса, шприцпен балаға шамалық қинап береміз. Енді себебі біз интоксикацияны басуымыз қажет. Назгүл Дүйсенғазықызы, балалар жүрвейді жұқтырған кезде қандай жағдайда ауруханаға түседі? Ең біріншіден, егер де балаларда дене қызуы 38 және 38-де 5-тен жоғары 5 күн аралығында болатын болса, өздігінен ыстықты түсіретін дәрілермен басылмайтын болса, тыныс алу жетіспеушілігі дейміз, яғни балаларда ентігу симптомдар болатын болса, және де балалардағы бір ерекшелігі ересектерден қарағанда денесіндегі бүртпелердің пайда болуы да мүмкін. Бұл соңғы омикронның белгілеріне байланысты, сипатына байланысты. Және де өздігінен қайтпайтын, яғни құрғақ жөтелдің жиі мазалауы болып келеді балаларда. Мына тақтадағы суреттерге қарап, тағы да бір ата-аналарға құлақ қағыс ретінде түсіндіріп кетсек, Дидар Құраспенқызы, иә, тұмау мен жүрви, ковид қалай ажыратамыз? Міндетті түрде ПТР сынамасын тапсыруымыз керек пе? Назгүл Дүйсенғазықызы. Иә, әрине, ең біріншіден біз коронавирусты инфекцияны, яғни коронавирусты инфекцияны анықтап емдеу үшін бірінші кезекте ПТР тестін тапсыруымыз керек болып келеді. Егер де ол дәлелденген жағдайда, яғни анықталған жағдайда көрсеткіштерге байланысты емханада немесе ауруханаға жатқызуға себеп болып табылады. Егер де ПТР тестті тапсырмай анықтай алмасақ, емдеу тактикасы екеуінде де бірдей ма? ЖРВИ мен ковидтағы ауруларда жоқ? Кішкене өзгешелік бар ма омикронда? Өзгешелік болады. Бастапқыда емдеу де екеуінде бірдей болуы мүмкін. Бірақ та ПТР тест анықталып, егер дәлелденген жағдайда, онда симптомдарда өзгеру мүмкін. Және де балалардағы бір ерекшелігі, бұл балаларда төменгі тыныс алу жолдарын тез зақымдалу. Яғни вирусты пневмонияның, яғни бұл кезде балалардағы тыныс алу жолдары негізінен өте қысқа, бір-біріне жақын орналасқан болып келеді. Сол себептен де организмға жоғарғы тыныс алу жолдарынан, яғни мұрынның шырышты қабатынан түскен инфекциялар төменгі қабатқа өтіп кетуі мүмкін. Яғни ол дегеніміз өкпенің альвеоларды зақымдалуы мүмкін. Бұл вирустық және бактериалдық инфекцияның қосылғанда, иә? Ковид кезінде де осылай болады ма?
вирусты пневмония және де оған қосымша бактериалды инфекцияны да қосылу мүмкін. Екеу қатар қосылған кезде міндетті түрде ауруханаға жатып емделу керек, иә балалар? Міндетті түрде жату керек. Егер де бактериалды инфекцияны, яғни қосылған оны анықтай алмауы да мүмкін ата-аналар, яғни оған өзі арнайы тапсырылатын анализдер, яғни тексерулер, талдаулар болады, сол арқылы анықталынады. Қандай қан анализдері арқылы? Иә, мысалы жалпы қан анализінің өзінде өзгерістері болуы мүмкін. Одан кейін арнайы осы биомаркерлер бар анықтайтын, яғни ол прокальцитонин, просепсин деген сияқты сол маркерлерді анықтау арқылы плюс бактериалды инфекцияның болуын анықтаймыз. Мысалы балада жырвидің белгілері басталып келе жатып, ол соңында омикрон болып шығуы да мүмкін ғой? Мүмкін. Оны тек анализ арқылы анықтаймыз. Яғни жаңа жасырын кезеңі деп атаймыз ғой, инкубациялық кезең. Мысалы ауырған кезде бірінші екінші тәулікте мысалы тест тапсыратын болса, ол кезде тест мысалы теріс нәтиже көрсетуі мүмкін. Коронавирус инфекция кезінде немесе ОРВИ кезінде оның өзі белгілі бір инкубациялық кезеңі болады. Нешінші күннен кейін тапсыру керек? Үш күннен кейін ба? Ауырғаннан кейін үшінші төртінші күндерінде тапсырса болады ПТР тестін. Сол кезде дұрыс нәтиже шығарады, нәтиже көрсетуге болады. Сондықтан ғой мінекей көрермендеріміз бір тапсырып едім оң деді, екі күннен кейін тапсырып едім теріс нәтиже шықты деген секілді сұрақтар көп түсіп жатыр. ЖРВИ, COVID, омикрон қалай ажыратамыз, қандай белгілер болады? Барлық вирустық инфекциялар негізінде олар нейротоксикалық және капилляротоксикалық болып табылады. Нейротоксикалық дегеніміз ол орталық жүйке жүйесіне тікелей әсер етуі болып табылады, ал капилляротоксикалық ол біздің қызыл қан тамырларымызға, яғни әсер етуі, соның нәтижесінде қабыну процесінің дамуы болып табылады. Нейротоксикалық әсер еткен кезде көбінесе бізде ол ағзаның қорғаныс қабілеті ретінде балаларда дене температурасын көтерілу болады. Бұл дене температурасын көтерілу қорғаныс реакциясы, қорғаныс реакциясы. Баланың себебі олардың дене температурасы көтеріледі, оларда терморегуляциялық жағдайы балаларда толығымен дамымаған, мысалы бір жасқа дейінгі балаларда да алатын болсақ, сондықтан да олар әрбір тітіркендіргішке дене температурасының көтерілуімен жауап береді. Бірақ бұл жаман нәрсе деп қабылдамау керек, себебі баланың дене температурасы көтерілген кезде бұл бала мен ауырып жатырмын, вируспен күресіп жатырмын деген белгіні білдіреді. Сондықтан да бұл да баланың дене температурасының көтерілгені ол бірде бір жақсы себептердің бірі болып табылады. Дене температурасы қатты көтерілгенде не істейміз деген сұраққа келесі бөлімде жауап береміз. Ары қарай белгілерге тоқталайық. Температурасы көтерілген кезде ол қызба болуы мүмкін. Қызба ол бізде ақ және қызыл қызба болып табылады. Ақ және қызыл қызба болып бөлінуі мүмкін. Қызыл қызба ол балада дене тер қабаттарының қызыл, қызғыш, тер қабаттарының қызғыш болуы, ылғалды, одан кейін ылғалды, тыныс жиілігі жиі болады, бірақ ақ қызбаға қарағанда тыныс жиілігі ондай қатты цифрларды көрсетпейді. ЖРВИ кезінде де температура көтерілу мүмкін ғой? Иә, көтеріледі. Көтерілу мүмкін. Іш ауруы ше? Одан кейін балаларда асқазан ішек жолдарынан іш ауруы болуы мүмкін. Іш ауруы ол құсу, лоқсу немесе іш өтумен сипатталуы мүмкін. Екеуінде де болуы мүмкін. Омикрон штамда да болады, және де вирустық инфекциялардың кишечный ішектік формалары болады. Сондай кезде іш ауру белгілері болуы мүмкін. Ол құсу, лоқсу және де іш өтумен сипатталуы мүмкін. Яғни интоксикациялық синдром нәтижесінде балаларда бас ауруы, бас айналу, себебі вирус ол нейротоксикалық әсер еткеннің нәтижесінде балаларда бас ауруы, бас айналу болуы мүмкін. Әлсіздік пайда болады. Одан кейін кейбір ересек балдар айтуы мүмкін, менің денем ауырып жатыр, аяқтарым ауырып жатыр деп. Бұл да вирустың белгілі бір бөлшегін айтып тұрса, демек әлсіздік бар деген сөз, иә? Әлсіздік бар деген. Одан кейін қазіргі кезде көп балаларда омикрон штамына байланысты тамағымда ауырсыну сезімі дейді. Егер де бала ересек 6-7 жастағы балалар, олар өздері айта береді, тамағымда ауырсынып жатыр, құрғап жатыр деп. Сондай жұтқан кезде ауырады және құрғақ сезім болады. Одан кейін жөтел болады, жөтел құрғақ, кейбір балаларда лай ішек ашыл дейміз, үрген сияқты жөтелдің пайда болуы. Одан кейін тамақтары қызаруы мүмкін, сондай сияқты белгілер пайда болады. Денеде қызыл бөртпелер пайда болуы мүмкін бе? Сонымен қатар балаларда аллергиялық реакциялардан біз ажырата білуіміз керек болып табылады. Одан кейін омикрон штамында балаларда денелеріндегі бөртпелер де пайда болуы мүмкін. Жақсы, бізге хабарласқан көрерменді байланысқа қосайық. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қойсаңыз болады. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Сәлеметсіз. Алло, саламатсыз ба? Иә. Айта қойыңыз. Менің есімім Айжан, Қызылорда облысынан хабарласып тұрмын. Иә, Айжан. Баламның жасы 5-те, түнде температура болып ауырған, 38 болды температурасы. Сол кезде парацетамол бердім, сосын құрғақ жөтел болып тұрды. Сонымен мукальтин бердім. Енді ары қарай қандай назначение беруге болады? Соны сұрауға, кеңес алуға звондап тұр едім.
Айжан байланыста болыңыз. 5 жастар балаға мукалтин беруге бола ма? Айжан, саламатсыз ба? Мукалтин ол балаларға 5 жастағы балаларға қарсы көрсетілген таблетка, сияқты сироп, сияқты дәрілерді балаларға берудің қажеті жоқ. Әсіресе жөтелге қарсы сироп және таблетка берулердің қажеті жоқ. Сізге баланы егер дене температурасы көтерілген болса, яғни жарапа дене температурасын көтерілуші дәрі берсеңіз болады, сонымен қатар балаға су көбірек беру керек. Кәдімгі қарапайым осындай суды, қайнатылған суды берсеңіз болады балада дене температурасын түсіру мақсатында. Бірақ таблеткалар, жөтелді басушы таблеткалар беруге болмайды. Себебі бала жөтел ол бірде бір қорғаныс реакциясының бірі болып табылады дене температура сияқты. Яғни бала жөтеледі, себебі ішіндегі инфекцияны шығарғысы келеді. Егер де біз баланың жөтелге қарсы 5 жасар балаларға дейін, 5 жасқа дейінгі балаларға жөтелге қарсы таблеткалар беретін болсақ, ол жөтел басылып қалады да, балада өкпесіндегі, яғни бронхтағы сырыштарды шығарылмайды, ол қайта жиналады. Ол бізге бактериялардың басқа да микробтардың дамуына қолайлы жағдай жасайды. Сондықтан да балаларға ондай жөтелге қарсы дәрілер сақтарды. Құрғақ жөтелді не істейді? Шаюға бола ма 5 жасар бала? 5 жасар бала, егер де бала шай алатын болса, онда кәдімгі физраствормен шайса болады. Бірақ егер бала шай алмайтын болса, оны қинап шаюдың қажеті жоқ. Себебі бала жұтып қалып қалуы мүмкін. Ол да бір аспирациялық пневмонияға алып келуі мүмкін. Себебі өкпе жолдарында, тыныс жолдарына кететін болса. Тек қана тек су ішеді, иә? Тек қана су ішеді. Егер дене температурасы 38 градуста 38,5-тен жоғары болса, онда парацетамол немесе ибупрофен бала салмағына байланысты береміз. Қосарыңыз жоқ қой? Жақсы. Айжан, біздің бағдарламаның соңына дейін көріңіз. Ингаляция, дене қызуының көтерілуі, құрғақ жөтел, аллергиялық жөтелдің барлығын қалай ажыратамыз деген сұрақтарға келесі бөлімдерде жауап береміз. Балаларға қақырық түсіретін, қақырықты сұйылтатын ешқандай дәрі және шәрбат, яғни сироптарды беруге болмайды. Бізде қазір шағын үзіліс, балаңыздың тамағы қыбырлап, жыбырлап, кішкене жөтеліп тұрса, міндетті түрде физ ертіндісімен немесе тұзды сумен шаямыз. Ұлттық арна қосулы болсын, бұл саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Тікелей эфирде саулыққа жол іздейтін теледәрігер, балаларда кездесетін жрви, ковид, омикронның белгілері туралы айтудамыз. Студияда инфекционист дәрігер, балалар инфекционисті және фармаколог, педиатр дәрігер. Енді Назгүл Дүйсенбайқызы, балалардың дене қызуы неге көтеріледі? Балалардағы дене қызуының көтерілуі жалпы ол кез келген организмге түскен инфекцияларға қарсы қорғаныш реакциясы болып табылады. Яғни жаңағы айтып өтілгендей, температура көтерілген жағдайда ешқандай қорқыныш болмау керек. Яғни қорғаныш реакциясы ретінде жүзеге асады. Және де балаларда паникаға түспеуіміз керек, иә? Түспеу керек. Иә, ол егер де кейбір балаларда болады, мысалы 37-ден асқан уақытта уже не тырысулар беруі мүмкін, судороги дейміз ғой, сондай уақыттарда қорқынышты болып келеді. Ал басқа да жағдайларда, яғни 38,5-ке дейінгі көтерілген дене температурасы ол қалыпты жағдай болып келеді. Және де оны ең біріншіден мысалы дәрілік заттарды бергеннен бұрын, яғни физикалық методпен түсіріп көруге болады, физикалық әдістермен. Яғни көп мөлшерде сұйықтық беру, егер де ол омыраудағы бала болатын болса, жиі-жиі омырауға алу мамасы. Одан кейін сұйықтықты қасықпен немесе шприцпен бөліп-бөліп беру, яғни өзінің қажеттілігіне байланысты, баланың қажеттілігіне байланысты килограмм салмағына. Одан кейінгі уақытта температурасын, яғни әрбір 30 минут сайын және 1 сағат сайын өлшеп отыру керек. Көтерілген жағдайда ыстықты түсіретін қабынуға қарсы препараттар беріледі. Беріледі және де егер де одан түспей жатқан жағдайда физикалық әдісті қолдануға болады. Яғни баланың денесін емін-еркін демалатындай киімнен босату, одан кейін маңдайын және қолтық асты дейміз, жаңағы қатпарларын сүртіп отыру арқылы сүруге болады. Сумен, иә. Спиртпен және де басқа да заттармен, перекіс деген сияқты олармен сүртуге болмайды. Тек қана жылы қайнатылған сумен. Осы орайда есіме түсіп отыр, мынау ерте замандағы шетелдің киноларында үнемі ауырып жатқан адамның сулықпен маңдайына қойып, қолтығына қойып, осы әдісті пайдаланып жатқанда, бұл кезде медицина болмаған еді ғой деген ой келетін, бірақ бұл ең тиімді және дұрыс әдіс екеніне енді ғана ой есіме түсіп жатыр. Негізі адамның дене температурасы 43 градустан асқан кезде және 25 градустан төмендеген жағдайда ол өлімге әкелуі мүмкін. Бұл медицинаның тәжірибесіне дәлелденген нәрсе, сондықтан баланың температурасын қолмен, алақанмен емес, кәдімгі градусникпен өлшеп бақылаймыз. Баланың қызуы көтерілген кезде не істейміз? Бейнематериалға назар салайық.
Әдетте ата-аналар баланың дене қызуы көтерілсе болды, жаттанды дәрі-дәрмектерді өз тағайындап алып, емдей бастайды. Ол препараттардың балаға қарсы көрсеткіші де болуы мүмкін. Ал мұндайда дәрге жүгінбей-ақ дене қызуын түсірудің жолын педиатр дәрігерден сұраған едік. Балаларда дене қызуы көтерілген кезде алдыменен оны ажата білу керек. Ақ қызба немесе қызыл қызба. Ақ қызба кезінде өзінің қолданбайтын көріністері болады. Мысалы, балалардың дене қызуын дәр-дәрмексіз түсірудің екі әдісі болады. Біріншісі пероральды, яғни бала көп деп сұйықтық береміз. Бұл түрін ақ қызба кезінде де, қызыл қызба кезінде де қолданған өте жоғары тиімділігін көрсетеді. Ал механикалық түсіру жолы, яғни баланың денесін дымқыл дәке менен сүрту арқылы мойын қолтық шабаймақтарын жақсылап жылысумен сүртеміз. Бұл әдіс мына ақ қызба кезінде өзінің көрінісін тиімділігін бермейді, тек қана қызыл қызба кезінде ғана оң септігі тиеді. Сондай ақ қандай жағдайда дәрігер мен дәрінің көмегінсіз емдеуге болмайтынын да атап өтті. Ақ қызба балаларда өте қиын түрде өзінің көрінісін табады. Дене қызу ұзақ уақыт көтеріліп, дәр-дәрмекке бой бермей, немесе балалардың денесінің қалтырауы тіпті тырысу белгілеріне дейін жетуі мүмкін. Сондықтан да ақ қызба кезінде міндетті түрде маман иесіне көрініп, қажетті дәр-дәрмектерді қолданып, тікелей нұсқасын алған оның тез тиімділігін оң нәтижесін береді. Дене қызуының көтерілуі ағзаның қандай да бір қалыпты емес жағдайларға тікелей реакциясы. Сондықтан оған бейжай қарамай, уақытында маман көмегіне жүгінген абзал. Дене температурасы балаларда ақ және қызыл болып екіге бөлінеді. Кешегі эфирде де біз айтқанбыз, дене температурасы неге көтеріледі деген тақырыпта. YouTube желісінде бағдарламаның толық нұсқасы бар. Ол жерде тек қана балалар емес, ересектерге де қатысты. Жалпы біздің денеміздегі температура неге көтеріледі, қандай жағдайда және қалай көмек береміз деген сұрақтарға жауап бердік. Дидар Құрасбекқызы, температура түсіретін препараттардың ішінде таблетка түрінде, сироп түрінде шәрбат және свеча түрінде бар балаларға арналған. Қай жағдайда, қай жастағы балаларға, қай дәрі түрін пайдаланған дұрыс және дәріні беру уақыты, температураны өлшеу уақытына тағы да тоқтала кетсек ата-аналарға түсіндіріп. Қазіргі кезде дене температурасын көтерілген жағдайда түсіру үшін қолданылатын бұл бізде ибупрофен, дәрілік әсер етуші заты және де парацетамол дәрілік заттары болып табылады. Оның дәрілік мөлшері 10-15 миллиграмм салмағына баланың есептелініп отырады. Негізінде бала емшек жасындағы бала болатын болса, онда бір жасқа дейінгі балалар деп айтайық, ол балаларға ең ыңғайлысы ол ректальды свечалар болып табылады. Суппозиториялар деп атаймыз. Ондай балаларға біз таблетканы бермейміз, себебі балада жұта алмайды. Жұт қойса да ол тыныс алу жолдарына өтіп кетуі мүмкін, сондықтан да біз асқынуларды күтеміз. Сондықтан да ондай таблеткалар, сироптар ол балаларға қарсы көрсетілген болып табылады. Кей ата-аналар анау таблетканы қасықпен езіп беріп жатады. Бұл да дұрыс емес болып табылады. Ол балаларға біз ректальды суппозиториялар береміз. Таблеткалар ол негізінде балаларға көрсетілген 12 жастан жоғары балаларға беріліп отырады. Яғни өзінің тіркелген инструкциясына байланысты бұл дәрілік заттар 12 жастан ары балаларға қолданылып отырады. Ал 12 жасқа дейінгі балаларға біз шарбаттарды бере аламыз. Одан кейін шарбаттарды береміз. Яғни дене салмағына байланысты 10-15 миллиграмм на килограмм масса тела, егер де дене температурасы көтерілген жағдайда. Одан кейін әрбір дәрілік заттың шығарылу уақыты деген болады. Яғни парацетамолды сіз баланың дене қызуы көтерілді, бердіңіз, 2 сағаттан кейін қайтадан бере алмаймыз. Себебі дәрілік заттың шығарылу ағзадан шығарылу несі режимі деп атсақ, период полудене деп атаймыз. Ол бізде 4-6 сағат. Яғни 4 сағаттан кейін, егер де баланың дене температурасы қайтадан көтерілсе, біз парацетамолды бере аламыз. Себебі парацетамол бізде гепатотоксикалық әсер етеді. Гепатотоксикалық деген ол бауырға уытты әсер етуі. Яғни бауырдың функциясын бұзуы мүмкін. Себебі парацетамол бауырда шығарылып, бауырда синтезделеді. Сондықтан да біз арасында жиілікті сақтап отыру керекпіз. Дидар Құрасбекқызы, кей жағдайда баланың температурасы дәрі бергеннен кейін әп-сәтте түспей жатыр деп шыдамсыздық танытып, тағы да беріп жатамыз үстіне. Ондай
яғни бірден бірінші бергеннен кейін біз дәрілік заттың ол сіңірілу режимі болады. Яғни балада ағзаға сіңу керек. 5 минуттан кейін сразу қайтадан баланың дене температурасын есептейміз. Яғни ол дәрілік затты бергеннен кейін, егер де ол 5 минутта түспейді. Түспейді ол, яғни түспейді. Егер таблетка түрінде болатын болса, ол негізінде 15-20 минуттан кейін әсер етуі мүмкін. Ал шарбат түрінде? Шарбат түрінде ол да 15-20 минуттан кейін әсер етеді балаларда. Ол бірден түсірмейді. Сіз бере сала. Свечи түрінде солай. Сондықтан да баланы бірінші бергеннен кейін оны міндетті түрде күтеміз. 15-20 минуттан кейін. Одан кейін қайтадан есептейміз. Егер де түсіп келе жатса, балаға су береміз, яғни қайтадан қосымша әдістерді қолдану арқылы, яғни су мен баланың дене температурасын түсіреміз. Бірақ қайтадан тура сондай дозировканы беруге болмайды. Себебі әрбір дәрілік зат ол белгілі бір улық дозасы болып табылады. Ол балаға емдейміз деп біз қайтадан керісінше зиян келтіруіміз мүмкін. Ашылған шәрбатты қалай сақтаймыз? Неше уақыт сақталу керек? Қандай жерде? Қараңғы ма, суық па? Әрбір дәрілік заттың өзінің қолдану көрсеткіштері болады, яғни инструкциясы болады. Сол инструкциясында әрбір дәрілік заттың әр өндірушіге байланысты қолдану, сақтау мерзімдері сақталған. Кейбір, мысалы, шарбаттар бір айға дейін, ашылғаннан кейін бір айға дейін сақталады. Кейбір ата-аналар болады, берді, оны сақтап қойды, бір жылдан кейін қайтадан соны береді. Ол дұрыс емес. Себебі, сыртындағы мерзіміне қарамаймыз, ішін оқуымыз керек. Ішін оқу керек. Себебі әр өндіруші, производитель дейміз, олар өзінің сақтау мерзімін жасады. Себебі әрбір дәрілік заттың өзінің сақтау мерзімі бар. Бір айдан кейін кейбір шарбаттарды бір айға ашылғаннан кейін бір айдан кейін қолдануға, бір ай шеңберінде қолдануға болады, а кейбіреулерінде 3 айға дейін болады. Сондықтан да міндетті түрде дәрілік затты ашқаннан кейін инструкциясын сақтап қойған дұрыс. Инструкцияны лақтырып жібермеу керек, яғни сол мерзімге дейін сақтап қолдануға болады. Одан кейін балаға қолданудың қажеті жоқ. Демек дәріні ашқаннан кейін шарбат болсын, ол дене қызуын басатын дәрі болсын, ашқаннан кейін неше ай немесе неше жыл сақталатынын тағы да бір жақсылап оқып алуымыз керек. Әйтпесе дәрі бердім түспей жатыр деп те қорқып паникаға түсетін жағдайлар кездеседі. Ақ және қызыл дене қызуына тағы да бір қосымша ата-аналарға түсіндіріп өтсек, қалай ажыратамыз, белгілері, айырмашылығы. Біз көп жағдайда баламыздың температурасы көтерілсе, қалың киіндіріп, көрпенің астына жатқызып қоямыз. Суда бермейміз, кейде ұмытып кетеміз, терлесін деп. Иә, балаларда жаңа атап өткендей қызба және қызыл ақ және қызыл қызба түрлері кездеседі. Қызыл қызба дегеніміз ол кезде баладағы жалпы қараған уақытта ыстық тер болуы мүмкін, дене және шашты қабаттардың қызару белгілері пайда болуы мүмкін, және де қолмен жаңа ұстап көрген уақытта ыстық болып сезіледі қолға. Ал ақ қызба кезінде, яғни ондай симптомдар болмайды. Балада қалтырау болуы мүмкін, одан кейін қол аяқ және де нелер алақандары салқы болып тұрады. Одан кейін қызыл қызба кезінде, яғни бұл дегеніміз баланың терморегуляциясы өте жақсы дегенді көрсетеді. Ақ қызба қызыл қызба қарағанда өте қауіпті болып келеді. Яғни бұл кезде балаларда тырысулар пайда болуы мүмкін. Ақ қызба кезінде баланы ең бірінші жылы күйде, яғни қол аяғын орап, көрпенің астында немесе одеялға орап, одан жылы-жылы сусындар, сұйықтар беру керек. Ал қызыл қызба кезінде керісінше, бұл кезде баланы дене киімін босатамыз, еркін демалуына жағдай жасаймыз. Және де жүргегіне дейін шешіп тастауға болады. Егер және де бұл кезде, яғни бөлмені салқындатуға да болады қызыл қызба кезінде. Бірақ баланы басқа бөлмеде, иә, балаға салқын тигізіп алмайтын жағдай жасау керек. Және де бұнда қызыл қызбада дене температурасын түсіруге оптималды қызба болып табылады. Яғни бұл ыстықты түсіретін дәрілерді бергеннен кейін, яғни бірден әсерін көрсетуі мүмкін. Ал ақ қызба кезінде ол, яғни бұл уақытта көп ата-аналар байқамауы да мүмкін қызба бар екенін. Бірінші оны қызыл қызба түріне айландырамыз, одан кейін барып ыстықты түсіру, яғни қызбаны түсіру процесі басталады бұл кезде. Түсінікті. Енді тек қана біздің елде емес, бүкіл әлемде пандемия басталғалы адамдарды осы вирустан қорғаудың ең тиімді жолының бірі вакцина екені барлықтарыңызға белгілі. Енді біз балаларымызды қалай қорғаймыз деген сұрақтар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына да алдына келгеннен кейін олар арнайы балаларға арналған Pfizer вакцинасын өндірді. Біздің елде емес, барлық мемлекетте бұл вакцина балаларға салынады. Біздің елде ол 12 жастан жоғары балаларға салынады. Pfizer вакцинасы тағы да кімдерге салынады, қандай компонентте және қанша адам алып үлгерді? Қазір бейнематериалға назар салайық.
Коронавирустық инфекцияға қарсы вакциналар векторлық және ДНК-лық деп екіге бөлінеді. Оның ішінде Германия ғалымдары ойлап тапқан Pfizer екпесі ДНК-лық нұсқа. Тиімділігі 95%-дан асатын екпе ақышта шығарылады. Қазақстанда бұл вакцинаны 12 жасқа толған және одан ересек жас өспірімдер, жүкті әйелдер және емізулі аналарға алуға мүмкіндік бар. Екпенің 4 миллион 230 мың дозасы елімізге 10 қараша күні жеткізілді. Содан бері 400 мыңнан астам адам бұл вакцинаны алды. Pfizer вакцинасының бірінші дозасын 482 мың 873 адам, екінші дозасын 250 мың 158 адам салдырды. Оның ішінде бірінші компонентімен жас өспірімдер 379 мың 328, жүкті әйелдер 25 мың 464, бала емізетін әйелдер 65 мың 337, екінші компонентімен жас өспірімдер 202 мың 481, жүкті әйелдер 12 мың 772, бала емізетін әйелдер 34 мың 894. Ержан Байтанаев, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі. Вакцинацияның бастапқы курсы аяқталғаннан кейін 6 ай өткен соң ревакцинация жүргізілуі тиіс. 18-ші қарашадағы дерек бойынша халықтың 1%-ы, яғни емізулі аналар мен жүкті әйелдер Pfizer вакцинасымен ревакцинациядан өткен. Қазір тек балалар мен жүкті әйелдер емес, 60 жастан асқан адамдарға ревакцинация үшін Pfizer вакцинасын алуға мүмкіндік бар. Сондай-ақ Pfizer вакцинасын жаппай халыққа салу бойынша Pfizer компаниясы мен үкімет тарапынан, денсаулық сақтау министрлігі тарапынан келіссөздер жүргізіліп жатыр. Келіссөздер нәтижесі оң шешімін тапқан жағдайда біз барша халқымызды Pfizer вакцинасымен қамтамасыз етуге дайынбыз. Ержан Байтанаев, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі. Арнайы мұздатқышта сақтаулы тұрған вакцина сұраныс көлеміне сай егу пункттеріне жіберіліп отырады. Ал әрі қарай дәрігерлер оны бір ай ішінде қолданып үлгеруі тиіс. Екі дозадан тұратын екпені салу мерзімі 21 күн. Ал енді сізден сұрайық. Сіз инфекционист дәрігер ретінде байқап жүрсіз, тәжірибеңізден байқап жүрсіз. Вакцина салған және вакцина салдырмаған балалардың арасында жүрви, тұмау, ковидпен сіздердің алдарыңызға келіп жатқан айырмашылық бар ма? Ауру, жеңіл өтуде ме, орташа ма, қалай, не байқадыңыз? Иә, әрине байқалады. Яғни вакцина алған балаларда ауру мүмкін. Яғни 100% ол балалар ауырмайды деген қазіргі уақытта теория жоқ ондай. Ауру мүмкін, бірақ та ол кезде жеңіл түрде өту мүмкін. Және де ешқандай асқынусыз болу мүмкін. Яғни тыныс алу жеткіліксіздігінің болмауы болады. Ал егер де вакцина алған жағдайда, ауырған жағдайда жеңіл түрде өту мүмкін. Осында ерекшеліктер болып келеді. Түсінікті. Демек, вакцина ауруды жеңіл түрде өтуіне мүмкіндік береді. Бізге қазір хабарласып, кеңес алайын деп тұрған ата-ананы тікелей эфирге қосайықшы. Сәлеметсіз. Тыңдап тұрмыз сізді. Алло, тікелей эфирдесіз, айта қойыңыз. Алло, теледидардың дауысын басыңыз. Иә, тыңдап отырмыз. Мен Түркістан облысынан хабарласып тұр едім. Менің немерем 8 жаста, температурасы 39 болып, көтерілгенде судырғы болып қалады. Температурасы 38 болғанда өлшеп тұрамын, парацетамол бере береміз. Сол дұрыс па? Расы нешеде немереңіздің? 8-де. Апа, қазір тыңдаңыз дәрігерді. Қазір баланың жағдайы қалай? Баланың қазір жағдайы жақсы. Жалпы 39-ға дейін жеткізу керек па? Қай кезде апамыз дәрі беру керек баласына? Егер де балаларда фибрилді судорога болатын болса, тартпалар болатын болса, ондай балаларға 37-те 5 болса, дене температурасын түсірген дұрыс. Сұйықтық береміз, дене температурасын түсіруші дәрілерді 37-те 5 градустан уже бере береміз. Ондай 38-ге дейін күтудің қажеті жоқ. Себебі ондай балаларда бірден судорога беру мүмкін, оны тоқтату қиынға жағдай түсіп қалуы мүмкін. Пока скорая келгенше, одан да 37-2-5 болына бірден түсіре берсін. Апа, сіздің жағдайыңызда, сіздің немереңізде осында ерекшелік болғаннан кейін, егер де тұрысу, құрысу жиі кездесетін болса, температурасы 38-ге жеткізбей дәрі бере бересіз келесі жолы дене қызуы көтерілсе. Түсінікті ме сізге, апа? 37-5, 37-2 болса бере бересіз. Температурасын өлшейсіз, 38-ге жеткізбей бересіз, бірақ бір күнде бірнеше рет емес, бір бергеннен кейін арасын 4-6 сағат күтесіз. Түсінікті ме, апа? Иә, түсіндім. Рахмет сізге хабарласқаныңызға, ауырмаңыздар. Өйткені біз бағдарлама барысында 38-ге дейін күту керек деп жатырмыз. Расымен де күтуге болмайтын балалар бар. Тағы да түсіндіріп өтейік, қандай жағдайда күтуге болмайды?
температураны 38-ден асырып, 39-ға келгенше жаңағыдай діріл талма пайда болмасы үшін судырғы дейміз, е? Дене температурасын жиі-жиі өлшеп тұру керек. Қажет, егер де дене температурасы 37.5-ден асады, 37.5 және одан да жоғары болған жағдайда, және де ол баланың анамнезінде, яғни өткен уақытта ауырған уақыттарында тұрсулар пайда болған болса, сол уақыттарда уже дене температурасын түсіруді бірден бастап кету керек. Егер де тұрсулар болмаған жағдайда 38-ге дейін, 38-де 5-ге күтуіміз керек. Түсінікті. Қымбатты көрермендер, бізде қазір шағын ғана үзіліс, одан кейін жөтелдің аллергиялық түрі қандай көріністермен белгі береді балаларда, қай кезде ингаляция жасаймыз, кімдерге ингаляция жасауға болмайды деген сұрақтарға жауап береміз. Теледәрігер Ұлттық арна қосулы болсын. Салыққа жол іздейтін теледәрігер, жұмысымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. ОРВИ суық деген кезде, COVID кезінде болатын жөтел мен аллергиялық реакциялардан туындайтын жөтелдің қандай айырмашылығы бар, бізге мұны аллерголог дәрігер түсіндіріп берген еді. Арман Қанатұлының сұхбатына назар салыңыздар, бейнеэкранға бірге көрейік, тыңдайық. Аллергиялық жөтелдің суық дегенде пайда болатын жөтелден басты айырмашылығы ол аллергия кезінде температура көтерілмейді. Және де аллергияға тән жөтел көбінесе құрғақ болады. Және де науқастардың айтуынша кеудеден емес тамақтан шығады. Мына тамақтың маңында бірдеме жыбырлатып кедергі жасап тұрған сияқты болады. Сондықтан осы жер қышыған сияқты немесе жыбырлап тұрғанда оның күші соншалықты кейбір адамдар лоқсып, құсып кетуі де мүмкін. Аллергиялық жөтел кешке жақын және жатарда күшейеді, және де тәтті тамақ жегеннен кейін де күшеуі мүмкін. Сондықтан, егер осындай белгілер сізде болса, міндетті түрде дәрігерге аллерголог маманға барып қарану керек. Аллергиялық жөтел тәтті тағамдардан туындауы мүмкін, тамақ жегеннен кейін туындауы мүмкін. Кейде ата-аналар расымен де температурасы жоқ, өзі жүгіріп ойнап жүреді, бірақ кешке жатарда әйтеуір күндіз бір жөтеледі дейді. Демек, бұл жағдайда аллергия жөтел екен анықтау үшін міндет түрде дәрігерге барып тексертуіміз керек, иә? Оны қалай анықтап береді? Қызарып тұра ма аллергиялық жөтел кезде тамақ? Иә, балаларда, яғни құрғақ жөтел болған сайын баланың тамағы шырышты қабаты қызаруы мүмкін. Бірақ оны бірден, мысалы, кейбір ата-аналар жөтелді, мысалы, мұрнынан су ақты деп бірден ингаляция жасайды, немесе басу үшін қандай да бір ем тағайындайды. Міндетті түрде ажырату үшін оны дәрігерге апару керек. Әрбір учаскелік дәрігер оны баланы қараған кезде көріп, ажыратып байқап біледі. Одан кейін ажыратқаннан кейін жөтелде ингаляция жасауға болмайды бірден. Бұл кезде қандай кезде қарсы көрсетілген, яғни баланың тамағы қызарған кезде де жөтел, құрғақ жөтел кезінде де болмайды. Тек қана көрсеткіш бұл ларингит және де обструкция кезде болады. Егер де сондай болған жағдай болған кезде жасауға болады. Даже дене температурасы көтерілді деп кейбір ата-аналар болады, ингаляция жасаймыз деп. Ингаляцияны одан кейін көп ата-аналардан естейін, кейбіреулер боржомемен жасайды екен, бірақ ол дұрыс емес. Боржоме ол сілтілі орта, ол өкпеге отырады, жиналады, және де бактерияның дамуына қолайлы орта жасайды. Сондықтан да боржомемен жасамаймыз. Ингаляцияны жасаған кезде ол физиологиялық ерітінді, және де дәрілік препараттар бар, яғни белгілі бір көрсеткіш бойынша қолданылатын, ол фенотерол, ипратропибрамид сияқты сондай ингаляциондық препараттар бар. Тек қана сондай көрсеткіш бойынша, яғни бронхиалды астмамен ауыратын науқастар болады, олардың өздерінің дәрілік препараттары бар, базисті. Тек қана көрсеткіш бойынша қолдану керек. Ал бірден өзіндік самолечениемен айналысуға болмайды ата-аналарда. Егер де ингаляция жасайтын болса, міндетті түрде дәрігерден көрсеткішін алу керек. Себебі біз бала егерде көрсеткішсіз ингаляция жасайтын болсақ, ол баланың өкпесін біз қосымша ылғалмен қамтамасыз етеміз де, біз баланың жағдайын одан бетер нашарлатуы мүмкін. Себебі ылғал жиналған кезде бала, одан кейін көп ата-аналар ингаляция жасағаннан кейін дренажды массаж жасамайды. Оны жасау міндетті түрде. Себебі балалар, кішкентай жастағы балалар болатын болса, дренажды массаж жасамаса, ол өкпедегі ылғал жиналады, бала жөтеле алмайды, себебі балалар қақырық шығара алмайды, сондықтан да ол жиналып, басқа да инфекцияның, яғни бактериалды флораның ары қарай дамуына, немесе басқа микробтың дамуына қолайлы орта жасайды. Ондай кезде баланың жағдайы нашарлауы мүмкін. Одан кейін кейбір ата-аналар болады, мысалы, балада гиперсаливация болады, иә? Ауызда
Слеккидің көп бөлінуі мүмкін. Су ағып жүреді. Тісі енді шығып жатқан, балаларда су көп ағады. Ондай балаларда ол слекки ары бері жүргенде, олар проводного характера деп атайды, сырылдар пайда болады. Ондай сырылдар кезде кейбір ата-аналар бар, мысалы, бірден ингаляция жасап жатса, ондай кезде де болмайды жасауға. Сырылдар егер де қатты маза, егер де балада мазаламаса, ештеңе жасаудың қажеті жоқ. Балалар, ондай балалар жатқан кезде аузына тұрып, жүріп, немесе қырымен жатқан кезде ол слекки ағады, иә. Бірақ ондай балаларда кейбіреулерінде жатқан кезде, таңертең тұрған кезде оларда жөтел пайда болады. Ол жөтел ол қорғаныш реакциясы, яғни бала қақыралмағандықтан сол слеккиді шығару мақсатында денесінде адаптациялық дейді ғой, енді балаларда физиологиялық жөтел пайда болады. Ол да емдеуді қажеті жоқ. Ондай жағдайда да. Ал дене температурасы көтеріліп тұрған кезде ингаляция жасауға болмайды ғой? Дене температура, тек қана дене температурасы енді көтерілген болса, онда жасаудың қажеті жоқ. Одан кейін ұзақ уақыт жөтеліп жатыр дейді да. Бірнеше күн, мысалы, 7 күн бала әлі жөтеліп жатыр деп, ондай балаларға да көрсеткіші ингаляция жасаудың қажеті жоқ. Егер де балада ларингит болмаса, обструкция болмаса, яғни тек қана жөтел болатын болса, мысалы, құрғақ жөтел немесе ылғалды жөтел 7 күнге дейін созылып жатса, онда жасаудың қажеті жоқ. Ал енді қазір COVID, омикрон мен балалар көп ауырып жатыр, үй жағдайында емделіп жатыр, құрғақ жөтел, тамақтың жұтуы қиындап жатыр. Бұндай кезде ингаляция жасауға болады ма? Ата-аналар кейде өз білгенімен жасап жатады. Бұл оң нәтиже бере ме? Жоқ, әрине, ең біріншіден, егер де балалар амбулаторлы жағдайда, яғни үй жағдайында емделіп жатқан болса, жөтелі бірінші-екінші күндері болатын болса, міндетті түрде өзінің учаскелік дәрігерлеріне көріну керек, немесе педиатрларға, яғни мобильді бригадаларға телефон соғу арқылы солардың көмектерін алу керек. Біріншіден ұсынымдарын алу керек болады. Енді соңғы сұрақ болсыншы осы ингаляцияға қатысты. Мына маска дейміз, иә, ингаляция жасайтын кезде. Бұны жасап болғаннан кейін қалай тазалаймыз, және бір адамнан екінші адам бәрі пайдаланады ғой, бір отбасы түгел. Осы гигиена турасында қандай сумен жуамыз? Қайнатамыз ба, жоқ, тек шайып қоя саламыз ба? Спиртпен сүртеміз бе? Яғни ингаляция жасап болғаннан кейін мына приборларын бөлек-бөлек алады да, ыстық сумен, ыстық қайнаған суға салып, шамалы стерилизация жасаймыз. Бір рет емес, негізінде хотя кем дегенде 3 рет жасаған дұрыс. Бір жасап болғаннан кейін 3 рет шайып аламыз, иә? 3 рет солай ыстық суға шайып алса болады. Және де масканы міндетті түрде шайу керек, себебі бір отбасыда бірнеше адам қолданатын болса. Маскадан кейін ересектерге және де кішкентай балаларға арналған маска түрлері болады. Міндетті түрде шайып, арнайы өздерінің сумкалары болады, сол сумкаға салып қойған дұрыс. Енді бағдарламамызды қорытындылайтын да уақыт жақындап қалды. Қазір ата-аналардан сұрақтар өте көп келеді. Дене қызуы жоқ, құрғақ жөтел, не істейміз? Жаңа кішкентай 5 жасар балаға дәрі берме деп жатсыздар. Жалпы қақырық түсіретін дәрілерді неше жастан беріп, неше жастан бастап беруге болады балаларға? Жалпы балаларға қақырық түсетін дәрілер 12-14 жастан асқан балалардан бастап беруге болады. Ал одан кішкентай, яғни өздігінен қақырықты шығара алмайтын балаларға жаңа ингаляциялық жолмен шығарамыз қақырықты. Онда да ингаляцияны жаңа ларингит және де обструкция болған уақыттарда. Оны дәрігер тағайындау керек. Міндетті түрде дәрігер тағайындау керек болады. Ал бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз сізді. Қандай сауалыңыз бар, айта қойыңыз. Иә. Айта қойыңыз сұрағыңызды. Алло, сіз тікелей эфирдесіз? Даусыңыз өте нашар естіліп тұр. Сұрайын деген сұрағым. Балам 10 айлық. Иә. Балам 10 айлық. Балам ауырып жүргеніне бір апта болды. Басында температура 38.2 дейін көтерілді, ең үлкені. Қазір не мазалайды? Жөтеледі ма, қызу бар ма? Кешелі бері аяғының ұшы, қолының ұшы мұздап жатыр. Қалын кегісінде үй жылы болса да ұшы мұздап тұр. Кешелі бері температура жоқ, бірақ аяқ қолының ұшының мұздай. Жөтел бар ма? Жөтел, көп жөтел жоқ, кішкене-кішкене жөтелет, тамағы қызарған, өкпесінде сырыл жоқ. Дидар Құрасбек қызы, аяғы, қолы суып тұр. Асылзат, дәрігерге көрінген жоқсыздар ғой, иә?
Жоқ, дәрігерге көрінген жоқпыз, только записывым болғандықтан ертеңге жазылдық. Егер де қазір дене температурасы көтеріліп жатса, баланы міндетті жиірек еміздіңіз балаңызды. Дене температурасы 38 болатса, свечка салсаңыз болады. Бірақ дәрігердің қарауын міндетті түрде көрсеткен дұрыс. Егер де бүгін жағдайы нашарлайтын болса, міндетті түрде жедел жәрдемді шақырып, балаңызды көрсетіп алсаңыз болады. Аяқ қолы мұздап жатырса. Мұздап жатса. Бұл жаңағы біздің ақ дене қызы көтерілуіне жатады, иә? Иә, мүмкін бұл мүмкін, бірақ қазір баланың жағдайын бақылап көріңіз. Балаңызды еміздіңіз жиірек. Егер де емі нашар ондай болып жатса, скорый шақырыңыз, немесе өзіңіз алып барған дұрыс педиатрға. Ертеңгі күнді күте бермей. Оның үстіне бірнеше күн болған екен ауырып жатқанына, сондықтан асылзат, егер балаңыздың жағдайы нашарлап жатса, ембей жатса, көп мазасызданып жатса, аяқ қолы әлі де суып тұратын болса, онда 103-ге хабарласқаныңыз дұрыс болады, жедел жәрдем шақыртқаныңыз. Түсінікті ғой сізге, асылзат? Мына сіздер айтыңдар ғой, жаңа аяқ қолының ұшы мұздап жатқан, мен көрпеге орап терлетіп жатқызып кете ма аяқ қолының ұшы мұздағаны? Асылзат, қараңыз, сіздің балаңыз бірнеше күн ауырып жатыр. Баланы көрмей дәрігерге диагноз қою өте қиын. Сондықтан да егер де қазір дене температурасы көтерілген болса, оны бассаңыз болады. Одан кейін баланы көбірек жиірек еміздіңіз, бірақ міндетті түрде бүгін педиатрдың қараған дұрыс болады. Себебі баланы қарап қана жағдайын бағалауға болады көбінесе. Ертеңгі күнді күтпеңіз. 103-ті шақыра берсін, иә? 103-ті шақырсаңыз да болады. Олар қарап. Осы симптомдардың белгілердің барлығын айтыңыз. Бағдарламамыздың соңында тұмаудан, ОРВИ-дан, ЖРВИ-дан, омикроннан балаларымызды қалай сақтаймыз, қандай сақтық шараларын біз білмейтін, біз мән бермей жүрген дүниелерге тоқталсақ, ата-аналарға кеңес ретінде айтсаңыз? Ең бірінші кезекте жеке гигиеналық шараларды сақтау болып табылады. Жаңағы айтып өтілгендей маска тағу, одан кейін бөлмені жиі-жиі желдетіп отыру, таза ауаға серуендеуге алып шығу, және де дұрыс тамақтандыру ең маңызды болып табылады. Яғни витаминдерге бай, реттілі режимді түрде тамақтандырып отыру. Сонымен қатар ұйқының маңызы зор болып келеді. Яғни балаларда 8-10 сағаттық ұйқы керек тыныш кезеңде. Егер де иммунитеті төмендеген, жиі-жиі ауыра беретін балалар болатын болса, дәрігерге көрініп, және де соның кеңесімен дәрігердің витаминдерді қабылдап отырса болады. Қысқа нұсқа, Дидар Құрасбекқызы? Ең бастысы ол алдын алу шаралары қазіргі кезде, себебі қолымызды жиірек жуу керекпіз. Көп қоғамдық жерге барудың қажеті жоқ. Үйді міндетті түрде ылғалдандырып, желдетіп тұрамыз. Одан кейін балаларды серуендеуге алып шығамыз. Далада міндетті түрде таза ауада баланың жүргені дұрыс. Дұрыс тамақтану, баланың дұрыс ұйықтауы, отбасындағы қолайлы ситуациялық жағдай болып табу керек. Одан кейін стресстік жағдайды төмендету. Балалардағы, отбасындағы. Түсінікті, балаларының денсаулығына ең жауапты біз ата-аналар, сондықтан да сақтық шараларын ұмытпай, қолды жиі жуамыз, көбірек су ішеміз, жылы су, жылы сусындар ішеміз. Ертең омикрон кімге қауіпті, созылмалы бар науқастар ковидтан, омикроннан қалай сақтану керек деген сұрақтарға жауап береміз. Теледәрігер, сіздің жеке дәрігеріңіз, эфирде кездескенше аман болыңыздар.